Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nisa suresinin 7. 8. ayetlerine geldik. Yani bu Nisa suresi özlerinizde malum bulunduğunday ayel, kısılır, ayeldir deyip aldarladı. Bu surenin tağı da öte bir başka surelerin karağında bir ayırmaşlığı, bu surede mura hükümderi ekjey tekjeyli bayandalgan. Mura, yani bir adam kaytıs bolgan kezde артын алган туустардын ким канча үлөс несибин алады, Алла Таала өзү ап-ашык, анык баяндап кеткен. Бул нени билдиреди? Бул өте, бул мирас, мура маселеси өте маңыздуу экен. Буга өте катты ден коюу керек. Эмне үчүн өткөн көп тартыштар будан чыгат. Көп туустар осыдан ренжисет. Ал энди Алла Таала өзү сол үлөстү коюп койса, эч ким эч кимге рениш жок. Мага айтпаңыз, Алла Таалага деп көрсөтөсүз. Мен Куран Каримде жазылган бунун баары. Сондықтан да Құран Кәрімде нақты кімнің қанша үлесі алатынын Алла Таала өзі егжей тегжейлі баяндап кеткен. Мына өте бір мән беретін нәрсе, Алла субханаһу ва тағала адам баласына жақсылық қалайды, адам баласына бір жеңілдік қалайды. Сондықтан да осындай нәрселерді өзі баяндап кеткен. Мысалы қараңыз, намаз мәселесі бар, иә, намаз оқимыз, рукуымыз бар, сәждеміз бар, отырысымыз бар, сәлем беруіміз бар. Бұның барлығы Құран Кәрімде жоқ, егжей тегжейлі. Намаз оқыңдар дейді Алла субханаһу ва тағала. Намазды дұрыстап орындаңдар, мас күйлерінде намазға жақындамаңдар деген аяттар бар. Ал бірақ оны қалай жасайсың, бірінші не істейсің, екінші не істейсің, ол жайында еш нәрсе жоқ. Бұны пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бізге баяндап кеткен. Қалай істеу керек, не істеу керек, егжей тегжейлі. Ал бірақ ол қараңыз, осы ақша мәселесін, мал мүлік мәселесін Алла Тағала өзі баяндап кеткен да, адамдарға жеңілдік болсын, адамдар тартыспасын деген мәселе. Мысалы Құран Кәрімдегі ең ұзын аят қандай? Қарыз аяты. Қараңыз, бір бет, бір аят Бақара сүресінде бір бетті қамтиды екен, бір аят. Ол аят Алла Тағаланың сипаттары жайында емес, Алла Тағаланың күш құдіреті жайында емес. Қарыз бір-біріне қарыз берген кездерінде не істеңдер? Оны жазып қойыңдар дейді Алла Тағала, және куәлар болсын. Қол хат, былай айтқанда. Қол хат жазыңдар дейді. Міне, яғни соншалықты бұл мал мүліктің адамдар арасында не істеу үшін бүлік шығарған себепті Алла Тағала соны өзі шешіп қойды. Өйткені ең көп адам тартысатын не үшін? Мал мүлік себепті тартысады. Мысалы сотқа барсақ, азаматтық сот болады ғой, көбісі қарыз нәрсе, қарыз себепті тартыстар болып отыр, мал мүлік жайында болып отыр тартыстар. Міне, сондықтан адам баласын Алла Тағала енді бақытты болу үшін, бұл дін деген осы дүниеде де ақыретте де бақытты болу үшін жіберілген дін. Сондықтан да мал мүлік мәселесін Алла Тағала бізге міне осы Құран Кәрімде жақсылап баяндап берді. Сөйтіп Аллаһ субханаһу ва тағала айтады, аузу биллахи мин шайтанир раджим, лир-риджали насибум мимма таракал валидани вал ақрабун, وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Әке шешесі қайтыс болып, немесе ет жақын туыстары қайтыс болып, артында қалған туыс ер кісілерге қандай арнайы бір үлес бар дейді. Мал мүліктен үлес бар. Тура солай, әке шешелері қайтып, немесе ет жақын туыстары қайтыс болып, артында әйел кісілер қалса, туыстары, яғни оларға да өзінің несібесі бар дейді мал мүліктен. Насиба мафруда, Алла Тағала айтады, мимма қаля минху ау кәсур, ол мал мүлік аз қалсын, көп қалсын дейді. Аз қалса да, көп қалса да бәрібір ол не, бөліну керек. Жоқ, аз қалыпты мен ала салайын деген жоқ, аз қалса да барлығы өзінің үлесі бар. Кейін Алла Тағала насиба мафруда, бұл нәрсе нақты бекітілген тағайындалған несібелер, мөлшерлер деген Алла Тағала айтып отыр. Демек бұл жерде Алла Тағала ер кісілер болсын, әйел кісілер болсын, мұраға хақысы бар дейді. Мынау кезінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям дәуірінде көптеген қауымдар, халықтар осы мұрадан әйел кісілерді, балаларды махрұм қалдыратын екен сол кездегі. Арабтар да тура сондай халық еді. Бұлар жаңағы тек қана кімге мұраны береді? Найзасын ұстай алатын, барып олжа таба алатын сондай ғана үлкен, сондай ер жеткен кісілерге ғана мұра береді. Әйел кісілер бұлар әлсіз, бала деген бұлар әлсіз, бұларға мұрақ керегі жоқ деп сөйтіп ойлайды. Бірақ міне мынау аят түсті, ол әйел кісілерге де ер кісілерге өзінің мүліктен несі бар, үлесі бар деген Алла субханаһу ва тағала. Міне енді келесі аятты бізге Алла субханаһу ва тағала баяндайды. Осы мұра бөлінген кезде кей кезде мұра алмайтын туыстар болады. Мысалы егер адам қайтыс болған кезде әке шешесі қалса, бала шағасы қалса, онда басқа туыстар мұра ала алмайды. Жұбайы қалса,
Sıyıd Allah Subhanahu wa Taala özü bayındaydı. Ve izâ hadara al-kısmata ulul qurba vel yetâme vel mesâkin farzukûhum minhu ve kûlû lehum kavlen ma'rûfa. Eğer osı mura bölüm jatkan kezinde mura almaytın başka bir tuustar, jetimder, miskinder keletin bolsa, onda olarga kişkigirim bir nese berindir deydi. Yani könüllerin avlandır deydi. Olar renjip kalmasın. Bir nese bere salındır deydi. Ve kûlû lehum kavlen ma'rûfa. Және олар жақсы сөз айтындар. Алла Тағала береке берсін. Енді ренжімеңіздер. Сіздер енді үлестерде жоқсыздар деп оларды жылы шығарып салу керек дейді. Міне. Бұл өте маңызды сұмыра. Сондықтан да бұл егер де бір сіздерде қандай бір мәселе туындайтын болса, келіңіздер. Кейбір кісілер келіп сұрап отыр осы сұмыра мәселесін. Мысалы, енді сонда айта кетейін. Мынау маңызды мәселе. Адам баласы қайтыс болған кезде өзінің қандай бір қаражаты қалады ғой. Қайтыс болған кезде. Сол қаражат ең бірінші жерлеуіне жұмсалады. Жерлеуіне. Ол жерлеу деген мәселе жаңа үлкен бір қабір салып тастау емес, кәдімгі ең қарапайым үлгідегі нәрсеге жұмсалады ол. И одан кейін егер қарыздары бар болатын болса, қарыздар жабылады, адамдардан алған қарыздар. Одан кейін бір нәрсе қалатын болса, одан кейін мұра бөлінеді туыстарға. Еш нәрсе қалмайтын болса, онда мұра да жоқ. Ал енді бір кісінің бір әкешесі қайтыс болыпты, туыс қайтыс болыпты, мен бұған бір үлкен қабір салайын деп ниеттенді, сол ақшаны алды да бәрін бітіре салды. Болмайды. Егер үлкен қабір салам десеңіз, ол жалпы шариғатымыз құптамайды, үлкен зәбіл нәрсені сау. Бірақ ол кезде өз қалтасынан шығарасыз. Оны мұрадан алу хақыны жоқ. Тура солай. Біреулер үлкен ас жасаймыз деп, сол мұраның бәрін істейді. Таусылып тастайды. Таусылып тастайды. Егер үлкен ас жасағыңыз келсе, немесе қандай да бір ас жасағыңыз келсе, өзіңіз қалтаңыздан шығарасыз. Бұл мұрагерлердің мал мүліктен алу хақыны жоқ. Міне. Тура солай, кішкентай бала, балиғатқа жетпеген балалар, оларында өздерінің нелері бар, несібелері бар. Оның бәрін алып қойып, тек қана үлкендерге беруге болмайды. Сондықтан да осындай бір нәрсе туындаса, сұрақтар келіп, не имамдардан сұрау керек, не басқарма басшылардан сұрау керек. Әрине, тек қана егер бүкіл жаңағы туыстар өздері келісіп, біз осылай бөлеміз деп келісетін болса, онда болады. Қалай болса да рұқсат. Егер бүкіл мұрагерлер қарсы болмайтын болса, келістік, былай бөле салайықшы десе, ол кезде рұқсат. Ал енді тартыс шығатын болса, онда Алланың тағаланың кітабына қайту керек. Міне осы үкім бойынша бөлу керек. Құрметті жамағат. Алла Тағала бәрімізге берекелі және де Алла Тағаланың панасына өмір кешуге нәсіп етсін. Алла Тағала түрлі зұлымдықтан бізді сақтасын. Амин.